Сәлем, Сәлем достар. Достар, біздің YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Достар, біз бүгін осындай ойын ойнайтын боламыз. Біздің TikTok'ымызда да бар. Ол үшін бізге кубик керек, қанша шығады, соны жүргіземіз. В общем, мынау төрт квадратты жауып, сол кезде өзіміздің атымызды жазамыз. Иә. Кімнің аты көп, бас әрпі көп, сол ұтады. Иә. Ұтса, мұнда өз атын жазып кетсін. Кел. Сулифа. Бірінші мен. Лақтыр. Біреу. А, жоқ, өзім лақтырам. Бесеу. Бесеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу. Енді біреу сызып, біреуіне Ана жаққа қарап десей. Өйстіп аламыз. Менікі Азия болса, ай дей Төртеу. салдым. Маманікі Бо болып Бір, тұр. екі, үш, төрт. Б. Мен қазір келесіде тез қаратып саламын. Төрт. Бесеу. Бесеу. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Бесеу. Қазір мен мұнда А және И. Кешір. Мынаны да жаптың ғой. А. Иә, жаптың. Қазір бүйтемін А мұнда. дей салшы, шын. Үшеу. Үшеу. А менде уже шығып тұр. Біреу, екеу, үшеу. Иә, мамада екеу, менде екеу. Теңде тең болып тұр пока что. Менде үшеу, менде үшеу. Аха, екеу. Үшеу. Үшеу, мама да шығып тұр ау. Бір, А, жоқ. екі, үш. Бесеу. Бір, екі, үш, төрт, бес. Мен мына екеуіне сызам, иә? Көріп тұрғаныңыздай. Кеттік. Ой, мынау көрінбей қалды ғой. Алтау. Алтау. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Бес дедім. Үшеу. А мен мынаны да не істеймін ғой, айтпақшы? Бұға ұқсап жатыр ма өзі? Менің ойымша В дыға. общем, тоғыз. Алты. Ладно. Үш рет. Так. Ей, мен дұрыс лақтырмадым, тоқта. Бәрібір. Ой, бәрібір. Біреу, екеу, үшеу. Қалайтын А. Мен ам құсап жатыр ма, білмеймін мен. Үшеу. Менің ойымша қисыға болды ау. Төрт. Төртеу. Бір, екі, үш, төрт. Ай. Екеу. Сен уже жеңіп жатсың. Мынау менің шашым ба? Не болып кетті? Тоқта. Төртеу. Тоғыз дей салшы. Екеу. Мен ам қисыға болып жатқан шығар. Бесеу. Мынау лақтыра алмаймын. Бір, екі, үш, төрт, бес. Үшеу. Үшеу. Ха! Логиканы жұмыс істемесең осы. Үшеу. Біреу, екеу, үшеу. Мама жеңді. Так, Енді енді санаймыз. санаймыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. 11, 12. Ма? Иә. Менде 12. Тоже 12 шықты ма? Иә. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10. Так, үшеу, алтау. Ей, дұрыс емес, сен мынадан бастап санадың ғой. Жоқ, общий қанша негізі? Мейлі. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12. Менде Менікі. 12. Тоқта. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11. Тоқта. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12. Теңде тең. Мұнда онда тең де тең болады да. Та, ай болады да. Әкел сенікін. Во дей салайын. Ақ дей саламын. Қалай еттің? Бо дей салшы. Короче, осылай. Иә, сіздерге Достар, ұнаса, лайк басып. Басып, комментарий жазыңыздар, тіркеліңіздер. Ұнаса, біздің YouTube каналымызға жазыңыздар, кіріңіздер, тіркеліңіздер. Пока-пока.